Хабарымызды жалғастырамыз. Мұнайлы ауданы Маңғыстау ауылында ескі 12 үйдің қасбеті мен шатыры жаңаланып, қайта қолданысқа берілді. Бұдан бөлек өткен жылы Айрақты және Шерғала тұрғын үй массивтерінде 9,9 шақырымды құрайтын электр желілері тартылды. Бұның бәрі ауыл ел бесігі бағдарламасы аясында іске асқан. Аталған бағдарлама аясында ауылда биыл да бірнеше жоба қолға алынған. Оның алдыңғы қатарында ауыл ішілік жолдарды жөндеу және жаяу жүргіншілер жолын төсеу тұр. Сондай-ақ көше жарықшамдары жоқ тұрғын үй массивтерге жарықшамдарын орнатып, ойын алаңдарын салуды биылғы жылдың еншісінде. Қазіргі таңда тұрғындардың көп сұранысқа ие балалар ойын алаңдары болатын. Сол жұмыстарды жалғастыру үшін осы 2024 жылға тағы да 2 ойын комплекске қолдау тапты. Ақшасы қазіргі таңда соның конкурстары жүргізіп жатыр. Оны нақтылай кететін болсақ, бірі Бозжыра тұрғын массивінің маңында, екінші комплексті, ойын комплексін Бесшоқы тұрғын массивіндегі қазір светофор дейтін үлкен супермаркет бар, соның маңайына көздеп отырмыз. Конкурстың қазіргі таңда бірінші этабы толық аяқталды. Жеңімпаз аяқталғаннан кейін осы көктем айларында жұмыс басталатын болады.